Сәлем достар! Бүгін халықаралық балалар қорғау күніне арнап, тұрғын үй құрылыс жинақ банкі жаңа депозит өнімін арнау ұсынады. Ол қызыңызға арнау депозитін кем дегенде 10 жылға ашып, ақшаны аз-аздан салып, бала кәмелет жасқа толған кезде ең төменгі 2%-бен несие рәсімдеп баспаналы болыңыз. Арнау депозитінде шарт сомасының 50%-ын кемінде 10 жылда жинап, бағалау көрсеткішін 48%-ға жеткізу керек. Осы талаптар орындалған кезде үй сатып алу үшін 2%-ық мөлшерлемемен тұрғын үй займын рәсімдеуге болады. Бүгінгі таңда кеңес беру орталықтарында депозит қалай рәсімделіп жатқан жайлы менің әріптесім Рахимов Мақсат айтып жеткізеді. Атақ даңқың болмайды сенің мұра, өз балаңның болашағына ақша құра. Марина, үлкен рахмет. Сәлем нұрсұлтандықтар, сәлем қазақстандықтар. Баршаларыңызды бүгінгі 1 маусым дүниежүзілік балаларды қорғау күнімен құттықтағым келіп отыр. 1 маусымға орай біз тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арнау балалар депозитін арнап ашқан болатынбыз. Нұрсұлтан қаласының кеңес беру орталықтарының біріндеміз. Таңертеңнен бастап адамдар легі бізге қарай жылжуда, яғни балалар депозитін ашуға. Сол кісілердің жалпы өзін ойларын біліп көрсек, жүріңіздер. Иә достар, мынау Нұрсұлтан қаласындағы біздің кеңес беру орталықтарының бірі. Мінекей, мұнда біздің әріптестеріміз жұмысты жалғастыруда, депозит ашу үстінде. Енді осында бізден депозит ашып отырған ханымнан жалпы біздің депозит жайлы кішігірім бір сұрақтар қойсақ деймін. Рұқсат етсеңіз, осы арнау депозитінің қандай қырлары сізді қызықтырды? Арнау депозитін балам ашып жатырмын. Балам 5 айда, 18 жылдан кейін 2%-пен үй алуға мүмкіндігі болғандықтан осы депозит қызықтырып, сол үшін ашып жатырмын. Өте керемет достар, қазіргі таңда бұл кісіге үлкен алғысымыз білдіреміз. Осындай сұхбат бергеніне, біздің тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің жаңа өнімдерін дер кезінде уақытылы қолданып отқандарыңызға, балапаныңызға міндетті түрде болашақта өзінің баспанасы, өзінің баспаналы болуына тілектеспіз, сәттілік тілейміз сізге. Ал достар, Марина ханым, осымен біздің бүгінгі эфиріміз тәмам. Марина ханымға сөзді беремін. Рахмет, Мақсат! Тұрғын үй құрылыс жинақ банкімен әр қазақстандық баспаналы болсын.